Ассаламу алейкум, эфирде бірінші студия бағдарламасы. Студияда оның жүргізушісі мен Шерхан Нұрханұлы. Қаңтар қарлы боранмен басталды. Толассыз жауған қар жол қозғалысын қиындатты. Қостанай облысында құтқарушылар тәулік бойы кезекшілік құрып, күшейтілген кестеде жұмыс істеп жатыр. Ел бойынша жолдарда төтенше жағдайларды жою жөніндегі республикалық штаб құрылды. Осы төңіректе және өңірдегі өрт оқиғаларының алдын алу жұмыстары бойынша бағдарлама қонағы Қостанай облысы төтенше жағдайлар департаменті азаматтық қорғаныс басқармасының аға офицері Құрманғазы Тәуекелов және өртті бақылау басқармасының аға инженері Нұрхан Қабекенмен сұхбат жасасын боламыз. Құрметті қонақтарымыз, жұмыстарыңыздың қауырт екеніне қарамай эфирімізге келгендеріңізге көп-көп рахмет. Ең алдымен Құрманғазы Шәкенұлы, алдымен өзіңізден бастайық. Жолдардағы қазіргі таңда жағдай қалай болып жатыр? Сол туралы айта кетсеңіз. Бүгінгі күні барлық бағыттағы жолдар ашық. Республикалық облыстық маңызы бар жолдар Жәнете жаңағы бірінші қарашадан бастап жаңағы бүгінгінге дейін енді боранды күндері, аязды күндері 13 республиканық маңызы бар, және де 10 облыстық маңызы бар жолдар жабылды. Және де бүгінгі күні осы күнге дейін 42 дауылды ескерту берілді. Рахмет жауабыңызға. Нұрхан Жасұланұлы, енді сізде үндемей қалмаңыз. Сізге сұрағым, өрттің жаңағы жыл басынан бері қанша өрт оқиғасы тіркелді? Қазіргі таңда негізгі себептері қандай осыған? Жалпы жыл басынан бері өрттің облыс аумағында 51 оқиғасы тіркелген болатын. Ол 22 жылмен салыстырғанда 2 есе көп көрсеткіш болып табылады. Оның салдарынан 3 адам қаза тапты. Және де 22 жылмен салыстырғанда бұл және де тең көрсеткіш болып табылады. Оның салдарынан адамдар бірақ жарақат алмады. Жалпы өткен аптада облыс аумағында 29 өрт тіркелді. Осы өткен аптада болған өрттерге жүргізілген талдау нәтижесінде өрттердің ең көп көрсеткіші ол Қостанай қаласында, 7 өрт себебі өрт оқиғасы болған Рудный қаласында және Ұзынкөл ауданында 4 өрт оқиғасы. Қостанай ауданында Арқалыға Өлейкөл және Жетіқара аудандарында 2 өрт оқиғасынан болған болатын. Жаңа да айтап өткеніңіздей, пайда болған өрттердің ең негізгі жаңа себептері ол электр жабдықтарын монтаждау және де пайдалану кезінде өрт қағидалары ережелерін бұзу болып табылады. Оның 18 жағдайы тіркелген болатын. Жылу шығаратын аппараттарды пайдалану кезінде 8 жағдай тіркелген болатын. Және де отпен абайсызда жұмыс істеу кезінде 3 жағдай тіркелген болатын. Енді жаңа өзіңіз айтып жатырсыз, қаншама жаңағы өрт жағдайлары тіркеліп жатыр. Енді осыған байланысты қандай да бір профилактикалық іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр ма? Сол туралы айта кетсеңіз. Әрине, осы болған өрт оқиғаларын болдырмау барысында көптеген профилактикалық іс-шаралар жүргізіледі. Халықпен, жаңағы тұрғын үйлермен, тұрғындармен, отбасылармен. Атап өткенде департамент қызметкерлерімен жаңағыда көптеген бұқаралық ақпарат құралдарында сөз сөйлеу саны Қостанай облысы бойынша өсіп келеді. Анықтама ретінде оның өткен аптада облыстық қалалық телеарналарда және телеэкрандарында өртке қарсы тақырыпта 25 бейнеролик көрсетілді. Тұрғындарға 2 жиын ұйымдастырылды және де ол өткізілген болатын. Онда 175 адам қамтылды. Бұл өткен апта бойынша көрсеткіш және де бұқаралық ақпарат құралдарында бір апта ішінде баспасөзде 3 мақала жаңағы өрт қауіпсіздігі тақырыбы бойынша және де радио арқылы 124 сөз сөйлеу жарияланды. Ресми сайттарда жаңағы ол айтып өткенде Instagram, Facebook желілерінде және де көптеген тағы да ғаламтор желілерінде 42 ақпарат орналастырылған. Жаңағы да айтып өткенде өрт қауіпсіздік қағидаларын сақтау туралы және де халыққа өртке қарсы тақырыпта 2,5 мыңнан астам жадынама таратылған болатын. Үгіт-насихат жолдары. Үгіт-насихаттары. Көп-көп рахмет. Құрманғазы мырза, сізге сұрақ. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Енді жолда жабылған жағдайда қаншама адам эвакуацияланады осы уақытта? Биылғы жылы қыстың басынан бастап, енді 2 қарашадан бастап, 22 жылғы бүгінгі күнге дейін 188 құтқару операциясы жүргізілді. Оның барысында 42 адам эвакуацияланып, 52 адам құтқарылды. Және де бұл жұмыстар қыс біткенше жалғастыра береді. Және де жаңағы телефон, егер де жолда қалған адамдар
боранда қалып қойған адамдар телефон шалған кезде біздің құтқарушылар үнемі дайын тұрады. Енді сұрағым жалғастырып кетейін. Техника жайында сұрайтын болсам, қанша техника жұмылдырып отыр осы шараға? Бүгінгі күні 34 жоғары өткішті техника жұмылдырылып, жаңағы құтқару операцияларына, және де жаңағындай құтқару операцияларына жергілікті атқарушы органдармен 732 бірлік техника дайындалып, 1500 адамнан жоғары адам дайындалған жергілікті атқарушы органдармен. Бұлар жаңа қарашу бар, жаңа адам құтқару бар, сондай операцияларға. Жақсы, рахмет. Енді жолдардағы жылыту бекеттері үздіксіз жұмыс істеп тұр ғой, а бұлар? Қанша адам сияды ол бекеттерге? Әрине, бүгінгі күні жергілікті атқарушы органдармен 237 жылыту бекеттері дайындалды. Жаңа бұл қосымша, ал негізгі 24 жылыту бекеті бар. Олар жаңағы мектеп орындарында, клубтарда жаңағы сондай жерлерде дайындалған. Және де олардың сыйымдылығы 10,000 адамға жуық. Керемет. Бұрхан Мұрза, сізге сұрағым. Жаңа өздеріңіз енді өрт шараларынан жаңағы тексерулер өткізесіздер ғой енді. Сол тексерулер барысында қауіпсіздікті сақталмағандар қандай шаралар қолданасыздар сол кісілерге? Әрине, өрт болғаннан кейін тексерісте қатар жүреді. Осы тексерулерден өткен аптада тексерулер мен өрттердің нәтижесі бойынша 21 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын, оның 19-ы ескерту түрінде болса, қалған екеуі жалпы сомасы 69,000 теңгені құрайтын айыппұл түрінде жазаға тартылған болатын. Және де ағымдағы жылдың басынан бастап жалпы 31 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Енді халықтың осал топтарымен қандай жұмыстар жүргізілуде қазіргі таңда сіздерде? Осы департамент қызметкерлерімен, аумақтық бөлімшелерімен халықтың әлеуметтік осал топтарының тізімі құрылған болатын. Оның былай атап өтетін болсақ, 9745 тұрғын үй, оның құрайтын 30908 азамат құрайтын болатын. Және де осы анықтама ретінде осы 9745 тұрғын үйдің ішінде ол 2692-сі ол көпбалалы отбасы болса, 1979-ы ол аз қамтылған отбасы, 1332-сі зейнеткер болып табылады, 1669 ол аз қамтылған халық тобы болып табылады. Және де 2093 жетім бала болып саналады. Үйлердің жылыту жүйесі оларда көбінесе орталық, ал 4241-і қатты отында. Және де осы өткен аптада тұрғын үй секторында осы халықтың осал топтарымен аралау тұрғын үйлерді аула аралау профилактикалық іс-шаралар жүргізіледі. Өткен аптада 2698 аула аралауы жүргізілді. Оның барысында 10295 адамға нұсқау берілді, және көмек көрсетілді. Сонымен қатар осы аралау барысында жаңағы дабыл қаққыштар жаңағы орнатылған болып табылады. Ол жалпы барлығы осы ағымдағы жылдан бастан бері, және де жылыту кезеңінің басынан бері 4323 дабыл қаққыш орнатылған болатын. Және де атап өткенде жаңағы профилактикалық іс-шаралар аясында осы департамент қызметкерлерімен аула аралау жүргізген кезде жаңағы дабыл қаққыштардың ақаулары табылып, және орнында жойылып отырады. Осындай халықтың осал топтарымен көптеген іс-шаралар жүргізіліп отырады. Көп көп рахмет. Құрманғазы Мырза, келесі сұрағым сізге. Енді жаңа айтып жатсыздар, құтқару жұмыстары. Осы құтқару жұмыстарында ең қиыны қандай сәттер? Сол сәттер туралы айтып берсеңіз. Ең қиын сәттер әрине бұл жаңағы қысқы мезгілде боранды күндер, көз көрінбейтін борандар болады. Қалың қар жауғанда, сосын көктайғақтарда жаңағы құтқару операция, авариялық құтқару операциясын жүргізу күрделенеді. Және де тұманды күндері, сосын жаңағы түнгі кездері әсіресе қиындай түседі. Өйткені жаңағы кейбір адамдар қоңырау шалған кезде өздерінің қай жерде тұрғандарын білмейді. Боранды күндері жан жақтары көрінбейді. Сол жерде елді мекендердің жаңағы тұрған елді мекендердің ат мекен жайларын білмейді. Сол себептен жаңағы боранды күндері, қар қалың жауған күндері сол кездері қиындай түседі. Енді біз жаңа ұялы телефонымыздан
байқап тұрамыз, бізге жаңағы SMS хабарламалар келіп тұрады. Ылғи жаңағы ескерту жасап отырасыздар. Сонда азаматтар оған құлақ аспайтыны болғаны ғой, иә? Негізінде біздің қызметкерлер, жаңағы территориялық қызметкерлер бар, департамент қызметкерлері бар. Жаңағы дауылды ескерту келген кезде, жаңағы интернет сайттар арқылы, жаңағы Facebook, Instagram солар арқылы халықты жолға шықпауларын, жаңағы шыққан күнде де сақ жүрулерін, жаңағыдай профилактикалық жаңағы жұмыстар жүргізіледі. Оның сыртында бізде дәрмен деген не бар, приложение, сол арқылы қарап отыруға болады. Әрине, адам болып, пенде болғасын жаңағы жолға шығып кететіндер де бар. Боранды күндер құлақ аспай. Жағдай болып қалады дейсіз ғой. Сондай жағдайлар болады негізінде, бірақ біздің жаңағы құтқарушылар ұйықтап алған жоқ, жаңағы қоңырау түскен бетте жаңағы көмекке шығады. Енді жаңа осындай хабарламаларға құлақ аспай жолға шыққан жүргізушілерге қандай жауапкершіліктерге тартылады? Енді биылдан бастап жаңағы өзіңіз білесіз, жаңағы жолға шыққан адамдарды 15 тәулікке дейін қамау қарастырылған. Және де егер де қамалынбаса, онда жаңағы айыппұл салынады. Бұл жағдай егер де полиция қызметкерлері жол жауып, бұл жаңағы полиция қызметкерлерін тыңдамай шығып кететін жағдайда. Ондай жағдай бірақ көп дейсіз ғой, иә? Ондай жағдай былтырлары, биылдары енді жоқ деген де болады, былтырлары, алдыңғы жылдары ондай жағдайлар болып тұрды. Шығып кетіп, сосын артынан мен ана жерде қалып қойдым, көмектесіңіздер дегендер болған. Жақсы, енді сұрағым, ел бойынша жаңағы жолдарда төтенше жағдайларды жою жөніндегі республикалық штаб құрылды деп мен жаңа өзім айтып кеттім, иә? Осы туралы айта кетсеңіз, жұмыс туралы. Әрине, төтенше жағдайлар департаментінің жаңа кризистік центр бар, орталық бізде. Сол жаңағы боранды күндері жол жабылған жағдайларда жедел штаб құрылады. Егер де ол мысалға арғарай күрделенетін жағдайда жергілікті атқарушы органдар мен және де полиция департаментінің қызметкерлері де жедел штабқа жаңа қатысады. Я Нұрхан Мұрза, келесі сұрағым сізге. Енді жаңа өзіңіз профилактикалық жұмыстар туралы айтып кеттіңіз. Енді тағы да қосымша не айта аласыз? Қандай жұмыстар атқарылып жатыр дәл қазіргі сәтте? Қазіргі таңда. Иә, жаңағы айтып өткендей, осы департамент қызметкерлерін себебімен және де жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, және де өртке қарсы құрылымдардың әлеуеті белсенді пайдаланылады. Жалпы атап өткендей, осы Қостанай облысы территориясы бойынша 19 ерікті өртке қарсы құрылымы бар. Оның 190 қызметкері бар. Және осы сонымен қатар ерікті осы өрт сөндіру топтары түрлі жобалар мен әлеуметтік идеялар жәрмеңкелерге қатысады. Оның былай айтатын болсақ, мысал ретінде ол осы 22 жылы болып өткен бастама 2022 деген жобаға әлеуметтік идеялар мен жобалар облыстық жәрмеңкесінде қарабалық ерікті өртке қарсы құрылымы осы қоғамдық бірлестігі халықтың көмір қышқыл газымен улануынан және төтенше жағдайларды азайту тақырыбына жобасына осы жобасы бойынша мұржаларды тазалауға арналған құрал жабдықтарды 400 мың теңге грант ұтып алған болатын. Осы қазірдің өзінде осы жобаның арқасында осы құралдың арқасында қоғамдық бірлестіктермен халықтың әлеуметтік осал топтарының 233 үйінде мұржасы тазартылған болатын. Осы атап өткендей профилактикалық іс-шараларға жаңағы ерікті өртке қарсы құрылымдары профилактикалық іс-шараларға қатысады және де осы мемлекеттік өртке қарсы қызметкерлермен бірлесіп бірге өрт сөндіру іс-шараларына қатысып отырады. Жақсы, рахмет. Енді Құрманғазы Мұрза, келесі сұрағым сізге. Енді жолға шығып кетті делге. Боранды күнге қарамай, жаңағы хабарламаға қарамай, сол кезде ең бірінші ол кісілердің қандай шаралар қолдану керек? Жаңа сіздердің телеарналарыңызды пайдалана отырып, халыққа айтатыным, телефон қазіргі уақытта әр адамда ұялы телефон бар. Жаңағы біздің оперативный дежурный дейді ғой, жедел кезекші жаңағы дауылды ескерту келген кезде SMS хабарламалар жібереді, жаңағы
Билайн, жаңағы Актив, сосын тағы басқа операторлар арқылы. Сол кезде біздің жедел кезекшілер СМС сообщение дейді, жаңа жібереді. Сол кездері алған кезде жолға шықпауларын өтінемін. Және де егер де шығатын, оқыс уақыдай болатын болса, онда мүмкіндігінше жылы киімдерін алып, жылы киініп жүрген дұрыс. Өйткені қазір ең қатты аяздар қаңтар ақпан айында. Сол себептен халыққа жылы киіну. Және де екіншіден айтар, мынау қыстыгүндері балықшылар шығады, аңшылар шығады жолға. Мұзда сақ болуларын өтінеміз. Өйткені балға олаған кезде құтқару жилеттерін киіп жүрсін обязательно. Міндетті түрде. Содан кейін мүмкіндігінше қатты ағысты жерлерге, қамысты қоғалы жерлерге бармауларын сұраймын. Өйткені ол жерлер жылы болады да жаңағы адам түсіп кетуі мүмкін. Құрманғаз Мұрза, енді жолға шығып кетті делік, жолға шықты. Әрі қарай, олар жаңағы сіздерге хабарласа алмаса, желі болмаса, не істейді ол кісілер? Егер де желі болмаса да, мысалға жолға шығып кеткен жағдайда, олардың туған туысқандары бар жаңағы, сет болмайған жерде дейді. Кетіп бара жатқанда адам айтады ғой, мен мына жаққа баратырмын деп. Жаңағы туыс туғандары жаңағы барды ма, жоқ па, енді жолға шыққан адамды мен өзімді туыс туғандарым келгенде біліп отырамын, жетті ма, жетпеді ма. Сол себепті жаңағы кетіп бара жатқан жерлерін айтып, кімге, туыс туғандарына, жолдасына, мен мына жаққа баратырмын деп. Қысты күнде әйбетті айтып кету керек, өйткені жаңағы жолдардың бәрінде ұялы телефон ұстамайды. Ұстамаған жағдайда жаңағы туыс туғандары жетті ме жетпеді ме соны қадағалап, ары қарай төтенше қызметкерлеріне хабарласып, осындай жерге кетті, көмек сұраймын деп. Сол кезде бізде құтқарушылар жаңа құтқару операциясын жүргізеді. Енді сіздер келем дегенге дейін, ол кісілер енді жылы киімдерін алмаған жағдайда, қандай бір машина оталмай қалған жағдайда, сол туралы айтып кетсеңіз. Ондай жағдайда қасынан жаңағы көліктер өтуі мүмкін. Сол кезде жылым киімдер, кейбіреулер мысалға термоспен шай алып шығады, қастық шай сұрап ішулеріне болады. Нұрхан Мұрза, енді бізде жаңағы көп естіп жатамыз, ұялы телефоннан болсын. Бізде Қостанай облысында жас бүлдіршіндер, кішкентай балалар енді үйлерінде бір өзі қалған жағдайда үй өртеп жүру жағдайлар тіркеліп жатыр ма қазіргі таңда? Ағымдағы жылдың басынан беріп осындай оқиғалар тіркелмеген болатын. Бірақ осыған қарамастан ата-аналарға міндетті түрде ескертеміз, жаңа кішкентай бүлдіршіндерді, балаларды қараусыз қалдырмауға, және кішкентай сәбилер, бүлдіршіндер ол өрттің қауіпті екенін аса маңызды түсіне білмейді. Осыған байланысты көптеген департамент қызметкерлерімен көптеген іс-шаралар, профилактикалық іс-шаралар, олар мектептерде, жаңағы балабақшаларда, былай айтқанда акциялар түрінде өткізілген болатын. Осы жөнде қандай бір мектеп, жаңа мектепте өзіңіз айтып кеттіңіз, мектептерде бір сабақтар өткізіп, немесе сынып сағатын өткізген? Әрине, осы аумақтығың қызметкерлермен департаменттің осы әрбір мектептерде апта сайын болсын, жеті сайын болсын, ол интерактивті жаңағы сабақтар, акциялар түрінде, ойын сауық күретінде кімнің қандай креативті ойында бар, солай өткізіп отыратын болады. Балаға ең бастысы міндеті ол балаға дұрыс жеткізу болып табылады. Рахмет, Құрманғаз Мұрза, енді келесі сұрағым сізге. Енді бізде өрттен ғана емес, судан да жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Бізде жас бүлдіршіндер осы жылда суға батқан жағдай тіркелді ме? 2020, егер де жылдың басынан алатын болсақ, Қостанай облысында 2022 жылы 21 адам суға кетті. 24 адам суға кетті, оның төртеуі жас өспірім. Қанша жас аралығы? Жас аралығы 6 жастан 17 жасқа дейін. Төртеу былтырғы жылы 6 болатын. Және де оның 21 адамнан жаңағы 17 адам, былтырғы жылы 17-де 6 болатын. Оның 6-ы бала. Биылғы жылы былтырғы қарағанда азайды бала саны жаңағындай. Ол жаңа жаз бойы біздің төтенше қызметкерлер жаңа рейдтік іс-шаралар жүргізді, интерактивті сабақтар өткізді, ашық сабақтар өткіздік.
акциялар өткіздік жаңағы бірінші балалар күніне арнап, концерт өткіздік жағалауда құтқарушы техникалармен жаңағы ознакомление дейді ғой, таныстырумен. Сонда іс-шаралар жүргізді, және те жаңағы әлеуметтік сайттарда видеороликтер қойылды. Оған қоса жаңағы сіздердің Қазақстан, Қостанай және те Алау телеарналарында суда қауіпсіздік ережелеріне аптасына күніне екі рет жаңағы қысқа видеороликтер көрсетіліп тұр. Онымен қоса жаңа полиция департамент қызметкерлерімен және те көліктік жаңағы тасымалдау инспекциясымен біріккен рейдтер жүріп, біріккен рейдтер шара барысында жаңағы административный нарушение дейді, жаңағы административді құқық бұзушылыққа тартылды. Ол жұмыстар жыл сайын жалғаса береді. Жаңағы жоғарыда айтып өткендей, жаңағы коллегамыз айтқандай, интерактивный жаңағы сабақтар биылғы жылы 700-ге жуық сабақ өткізілді. Жаңағы оқушылары бар, студенттері бар, жоғары оқу, орта оқу бөлімдері бар, 170 мыңға жуық жаңағы оқушылар, студенттер жаңағы сабақ барысында төтенше жағдайлармен танысты. Құрманғазы мырза, енді сізге соңғы сұрағым, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, жағалауларда іс-шаралар өтеді деп. Сол жағалауларда жаңағы су қоймаларында кезекшілер қарауылдайтын жұмыскерлер бола ма? Әрине, биылғы жылы біздің төтенше жағдайлар департаментімен 5 құтқару бекеттері қойылды. Жаңа ол мереке күндері, демалыс күндері Қаратомар су қоймасында, және те оның біреуі Арқалық қаласында жаңа су қоймасында, қалған біреуі Жетіқара қаласында, сосын екеуі осы Қостанай мен Тобыл қаласының аумағында құтқару бекеттері қойылды. Ол қыс мезгілінде, жаз мезгілінде де? Бұл шара біз былтырғы жылы 1 мамырдан бастап қойған болатынбыз. Биыл 2022 жылы күннің салқынына байланысты жаңағы 1 сәуірден бастап, маусымнан бастап қойылды. 1 маусымнан бастап 31-ші қыркүйекке дейін күнделікті қызмет атқарды. Иә, эфирімізге келгендеріңізге көп-көп рахмет. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.